Ей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Fort Life каналы. Достар, бүгін бізде кереметтей видео болайын деп тұр. Себебі бізде мега конкурс. Бұл мега конкурстың сыйлықтарына келетін болсақ, достар, бірінші орынға экранда шығып тұрғандай 5600 алмаз беріледі. Яғни 5600 кристалл бірінші орын иегеріне табыс етеміз. Ал екінші орынға келетін болсақ, достар, екінші орынға 2000 алмаз тігіледі, яғни 2000 кристалл. Ал үшінші орынға келетін болсақ, достар, үшінші орынға бір апталық ваучер берілетін болады, достар. Егер де осы мега конкурске қатысқыңыз келсе, біздің шарттарды орындап кетуіңізге болады. Бірінші шарт: ол төмендегі сілтемедегі спонсорларға тіркеліп, видеоларына лайк басамыз, достар. Ал екінші шартқа келетін болсақ, достар, осы менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарияларыңызды қалдырып кетіңіздер. Ал үшінші шартқа келетін болсақ, достар, біздің ВК группамызға тіркеліп кетіңіздер. Төртінші шарт, достар, комментарияға «Мен қатысамын» деп ВК парақшаңыздың сілтемесін тастап кетсеңіз болады, достар. Сол осы төрт шартты орындап, сіз 5600 кристалдың иегері бола аласыз. Достар, бұл конкурстың жауабы каналда 2000 подписчик болғанда айтылатын болады, достар. Сол себепті каналға жазылып, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал, достар, давайте, сау болыңыздар, келесі көріскенше!